Барлықтарыңызға сәлем, достар. Бүгін біз сіздермен бірге маффины дайындаймыз. Бірге дайындауға шақырамын. Видеоны соңына дейін көрулеріңізді сұраймын. Бұл процесс тез болғандықтан алдын ала пешті қыздырып қоямыз. 190 градусқа 40 ингредиенттер дайындап аламыз. 250 грамм ұн, какао, 40 грамм, 1,5 қасық тез еритін кофе, 200-250 грамм шамамен қант, шымшым сода, 10 грамм қопсытқыш, ванилин, шымшым тұз, барлығын еліктен өткізіп шетке қойып қоямыз. Енді сұйық ингредиенттер дайындап аламыз. 2 жұмыртқаның үстіне 110 грамм күнбағыс майын құйып араластырамыз. Күнбағыс майының орнына зайтын майын қоссаңызда да болады, өте дәмді болып шығады. Және де биос қосамыз. Негізінде йогурт қосуға да болады, айран қосуға болады, сүт қосуға, бірақ мен бұл жерде биос қолдандым. Сұйықтықты құрғақ ингредиенттерге құйып жақсылап араластырамыз. Ең маңыздысы, бұл жерде ешқандай да түйіршіктеліп қалмауы керек, соны байқаңыздар, бөліп-бөліп құйсаңыздар да болады, немесе барлығын бірге құйсаңыздар да болады. Бізде барлық консистенция бірігуі үшін көп араластырып тұрамыз. Ол яғни 2 минут, 3 минуттай тоқтамай араластырып тұрамыз. Байқасаңыздар, видеода менде түйіршіктелініп тұр да, ал қазір мен оны тағы да араластырып, мен сұйық ингредиентке айналдырдым. Бұны көріп тұрғандарыңызда осындай масса шығуы керек. Қалағандарыңызша шоколад қолдансаңыздар да болады. Немесе орео печеньесінде қолдансаңыздар болады. Яғни орео печеньесінің ортасындағы ақ кремін алып тастап, печеньенің өзін шоколад тәріздес қылып үгітіп араластырсаңыздар да өте дәмді болып шығады. Немесе грек жаңғағын қолдансаңыздар да болады. Кішкене грек жаңғағымен қош иісті болып, насыщенный дәм беріп тұрады орысша айтқан кезде. Және де міндетті түрде кофемен дайындап көріңіздерші, өте дәмді, қош иісті болып тұрады. Какаоның дәмін жойып, кофе дәмді болып тұрады. Яғни иісі деген бүкіл үйді алып тұрады ғой. Негізінде қоспай қосаңыздар да болады, бірақ мен сіздерге именно кофемен қолданып көріңіздер, соны кеңес беремін. Форманы дайындаймыз. Менде бір реттік қолдануға арналған қағаздар, әр қайсына 1,5 қасықтан салып шықтым. 190 градуста 30-35 минут пісіріп аламыз. Маффины кәдімгі кекстен түрі де ішіне салынған ингредиенттері де әсіресе дәмі керемет болып піседі ғой. Маған сеніп, осы рецептпен жасағандарыңыз үшін рахмет, назарларыңызға рахмет. Махаббатпен дайындаңыз, сонда сіздерде барлығы болады. Сіздермен болған Гүлназ Қасымбек.